Бүгін Қазақстанның тұңғыш президенті күні. Мереке мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың ел үшін атқарған ерен еңбегінің құрметіне орай бекітілген болатын. Дәл осы 1 желтоқсанның таңдалып алынуы бекер емес. Себебі 1991 жылдың 1 желтоқсанында тәуелсіз Қазақ елінде алғашқы президенттік сайлау өтіп, онда Нұрсұлтан Назарбаев 98.178% дауыспен жеңіске жеткен еді. Ал парламент 2011 жылы арнайы заң қабылдап, 1 желтоқсанды тұңғыш президент күні ретінде мемлекеттік мереке деп белгіледі. Бұл мейрам 2012 жылдан бері аталып өтіледі. Бүгінде осыған орай еліміздің барлық өңірінде түрлі іс-шаралар өтпек.